Мемлекеттен жетім және ата-ананың қамқорлығынсыз қалған балалардың өмір сүруіне бөлінетін қаражатты оларды баспанамен қамтып және білім алуына жұмсау керек. Ол үшін патронаттық тәрбиеге берілген балалар жәрдемақысының тиісті бөлігін тұрғын үй құрылыс жинақ банкі мен білім берудің мемлекеттік жинақтау қорына тікелей жіберіп отыру қажет. Бүгін мәжілісте депутат Зағипа Балиева осындай мәселе көтеріп, заңнамаға тиісті өзгертулер енгізуді сұрады. Халық қалаулысы бұл ұсыныс жүзеге асса, баспанаға кезекте тұрған жетімектердің саны азаяды деп отыр. Себебі елімізде 30 мыңнан астам жетім және ата-ананың қарауынсыз қалған бала бар. Ал баспана кезегінде тұрғандар қаншама? Егер әр баланың күтіміне жылына 1 миллион 386 мың теңге бөлінетін ескеріп, бұл қаражат тиісті қорларда сақталатын болса, жасөспірім кәмелеттік жасқа толғанда едәуір қаржы жинақталмақ. Бөлінген ақшаны оларға міндетті түрде берсе, заңға енгізіп ол ақшаны пропорция ретінде бөлсе, 40% балаға жіберіп, 40% ана баспанаға жіберіп, баспанаға әтейі сол банкке жіберіп, 20% неге жіберіп, білім алуға сол банкке жіберсе, мен ойымша ол жағдайды жасауға мүмкіндік бар.